кешегі сабақта қоспа жасау және қоспаны бөлу әдістерін өттік қой, сол тақырып бойынша біз қазір қосымша қайталау сабағын өтеміз. Сабақта қазір топтық жұмыс жасаймыз. Яғни топтық жұмыс жасау арқылы кешегі сабақты есімізге түсіреміз, Жақсы, олай болса, біз топқа бөліну үшін мына жерде рулетті әдісін пайдаланамыз. 3 топқа бөлінеміз. Мына жерде қарап тұрамыз. Бірінші топта Нұрзат, ақ топта Сұлтан, Гүлсая, бірінші топқа келеді. Бұлар бізде су тобы болады. Су тобы. Екінші топта бізде кімдер бар? Аяру, Сезім, Аружан, Нәжмәден мына жерге келеді. Ауа тобы болады. Және Нұргүлеу, Мерей, Мұстафа, Қарақат бізде темір тобы болады. Орнымызды тез ауыстырамыз, тобымызға қарай отырамыз. Отырды қоя. Енді балалар сендердің топтарының аттары беріп тұр, су, ауа, темір. Яғни сендер топтарының аттарының маңыздылығын түсіну үшін, кешегі сабақпен байланыстыру үшін мына сұрақтарға жауап беріңдер. Бұл не? Заттың қай күйі, негізгі қасиеттері, құрамы қандай және маңыздылығына тоқталамыз. Түсінікті ма? Кәні ойлануға жарты минут уақыт берейік, топта ақылдасамыз. Дайын болсақ балалар, кәні су тобынан бастайық, Су тобы кәні? Бұл не? Су, заттың қай күйі, сұйық. Жақсы. Негізгі қасиеті аққыштық. Құрамы қандай? Су тегімен, оттегімен құралған. Маңыздылығы, сусыз өмір жоқ. Жақсы. Керемет балалар. Келесі бізде ауа тобы. Бұл не? Бұл ауа. Заттың қай күйі, газ күйі. Негізгі қасиеттері барлық көлемді толтырып тұрады. Құрамы қандай? Көмір, қышқыл мен оттегі. Жақсы. Маңыздылығы ауасыз өмір сүре алмайды. Яғни жердегі барлық тіршілік үшін ауа өте қажет, Ауа болмаса ешқандай тіршілікте болмайды. Жақсы. Келесі бізде темір тобы. Бұл не? Темір. Заттың қай күйі? Қатты күйі. Негізгі қасиеті көлемі мен пішімін сақтап қалу. Жақсы. Құрамы қандай? Мырыш пен болаттан жасалған, маңыздылығы өзінің беріктігін сақтайды. Жақсы, керемет. Балалар, бұлай болса топтық жұмысты бастамас бұрын бізде топтық жұмыстың ережесі бар, Қандай ережелер бар, балалар? Бәріміз бірге топтық жұмыс жасаймыз. Бәріміз бірге ұйымшылдықпен топтық жұмысты жүргіземіз, тобымызбен бірге. Жақсы, келесі. Топтар бір-бірімізді. Балалар, бұлай болса топтық жұмысты бастамас бұрын бізде топтық жұмыстың ережесі бар, Қандай ережелер бар, балалар? Бәріміз бірге топтық жұмыс жасаймыз. Бәріміз бірге ұйымшылдықпен топтық жұмысты жүргіземіз, тобымызбен бірге. Жақсы, келесі. Топтар бір-бірімізді тыңдаймыз. Топта бір-бірімізді тыңдаймыз. Жақсы, келесі. Әрбір пікір тыңдау. Және топтық жұмыстың ережелерін сақтаймыз. Жақсы, керемет балалар. Бұлай болса, осы ережелерді сақтай отырып, бүгінгі топтық жұмыстың келесі тапсырмаларына қараңдар. Яғни мына жерде бізде темір тобына ерітінді дайындау, сендерге заттар берем, ерітінді дайындау, су тобына табиғи және жасанды заттарды атаны және қасиеттерін тұжырымдаймыз. Ауа тобына қоспа дайындау және оны бөлу әдістерін көрсетеміз. Түсінікті ма? Балалар, дайынбыз ба? Топтық жұмысқа дайынбыз ғой, Топтық жұмысқа дайындығымызды қалай білдіреміз? Үш топта дайын екен. Олай болса, біз ауа тобынан бастайық бірінші, Бізге берілген тапсырма қоспаны дайындау және оны бөліп алу. Бізге берілген заттар құм мен майда шеге. Біз осы екеуін араластырдық. Бізге бұны бөліп алу үшін бізге магнит қажет. Қалай бөліп алдыңдар енді? Айтып отырамыз. Осы магнит арқылы майда шегелерді бөліп алдық. Құмның құрамындағы шегелерді не істедік? Тартып алдық, Сөйтіп құмды бір бөлек, темірлерді бір бөлек жинадық па? Жинадық па сөйтіп? Жақсы, керемет. Темір тобы. Бұл бізге берген тапсырма ерітінді дайындау болды. Ерітінді дайындау барысында біз су мөлдір тұнық болып тұрады. Сол кезде біз оған марганец сұйықтығын қатты көп емес, кішкене құямыз. Сосын оны араластырғанда оның ысы
күлгін түсті болып өзгереді. Оны бөліп алу үшін бізге арнайы химиялық әдіспен өзінің анализаторымен бөліп алу керек. Ал келесі бізде тағы бір зат берген екен, иә? Иә, тағы бізде құм, иә. Біз құмды алып, суға кішкене ғана құямыз. Ол бөлді болып тұрды, бастан одан кейін лайланды, иә? Оны араластырғанда түсі кішкене сұрланып, және де бетінен ол түбіне ол бөлді болып тұрды, бастан одан кейін лайланды, иә? Оны араластырғанда түсі кішкене сұрланып, және де бетінен ол түбіне шөгіліп қалды. Бұны бөліп алу әдісі үшін физикалық әдісті қолданамыз, және де оны сүзгімен сүзіп алуға болады. Жақсы. Ал су тобына келдік. Сендерге бірнеше заттар берген екен, иә? Сендердің тапсырмаларың бізде табиғи және жасанды заттарды бөліп алу және олардың негізгі қасиеттеріне тоқталу болады. Ал дайынсыздар? Бізде табиғи зат темір және пластмасса. Пластмасса, темір және пластмасса бар. Яғни мынаның барлығы бізде табиғи затқа жатады, иә? Бұларды табиғатта көп кездестіруге бола ма, болмай ма? Көп кездестіруге. Негізгі қасиеттері қандай? Олардың негізгі қасиеті. Иә, темірдің негізгі қасиеті қандай? Оны беріктігін сақтау, иә? Өте берік болады екен. Жақсы. Енді пластмасса ше? Темірге қарағанда берік па бізде? Жоқ. Ол отқа тисе еріп кете береді. Иә, ерігіштік қасиеті бар екен. Сосын жылу қабылдағышы да қасиеті бар. жоғары болады екен, иә? Тез ысиды екен, жақсы, тез ериді. Келесі бізде қандай заттар бар? Отыра ғой, келесі. Бұл магнит. Магнит мыш пен көбеттен жасалған. Және бұл дене, және бұл әттен жасалған. Яғни бұлар табиғи ма, жоқ жасанды ма? Жасанды. Жасанды заттар деп отырғанымыз не? Адамның қажеттілігіне қарай заттарды айтамыз. Жақсы, келесі. Мынау не? Бұл ағаштың табиғи зат. Оның таяқшасы резеңкемен ағаштан жасалған, асты губкадан жасалған. Губкадан жасалған. Енді бұл бізде табиғи болды ма енді? Жасанды болып кетті ғой, иә? Жасанды. Бастапқыда табиғи заттарды пайдаланып, біз жасанды зат білсек, өзіміздің қажетімізге қарай жасанды зат жасадық. Келесі бізде Бұл дене, бұл темір және пластмастан жасалған. Пластмассадан жасалған. Жақсы, керемет. Фактылар бойынша барлық тапсырманы дұрыс орындадыңдар, өте керемет дәрежеде орындадыңдар, жоғары дәрежеде, иә?